келін оқиғасынан кейін қалай өзгереді? Тірі адам тіршілігін жасайды. Өлген адам өліп кетті ғой сол уақытта қырылып. Тірі адам енді барынша емделіп жатыр. Үкімет тарапынан олар енді кейін осы мойындады, міне бір жылдай болды. Өздері апарып, мысалы, дене жарақат алғандарды, мысалы, көбіне сынғандарды. Курган қаласына Ресейге апарып емдеп жатыр. Неше адам енді, нақты емделіп жүр қазір әлі күнге дейін? Нақты мен өзім білетін енді 20 шақты. Былай негізінде басқа да бар шығар. Мен негізгі өзім білетін, өзім араласып жақсы танысатын, таныс адамдарым сол. Қандай жарақаттар сол 20 адам ішінде? Көбісі сол аяқтан, қолдан, автоматтың оғы тиген көбіне. Өзім жақсы араласып отқан. Солар бірақ енді олар күшті керемет болып сауығып кеткендіміз жоқ. Әлі сол зардап шегіп отыр. Мүгедек болып кеткен адамдар бар ма? Мүгедек, мысалы мен өзім күйеуім мүгедек болып қалды. Екінші группа инвалид. Ол қазір, мысалы кеше мен қазір Курганнан келе жатырмын. Қайттан ол баяғы бітіп тұрған жер қайттан сынды. Себебі ол сынықтың аты сынық, ол дейтін бір екі жылда бір бітіп кете қоятын нәрсе емес. Ол дейтін көп жыл емделу керек. Себебі ол өмір бойына кетті уже, солай қалды енді мүгедек болып. Ол мына өзіміздің жасап отырған биліктің кәдімгі қанды қол биліктің істегендері тым жақсы. Бейкүнә бұқара қалып қойын былай қарап отқанда. Сол жетай тұрған мұнайшы тек қана өзінің ағадал маңдай тер еңбегін сұрады. Жетайдың ішінде соны шешіп бере алған жоқ. Түбі осындайға баратынын сірә білді, өздері соған дайындады. Айналғанда міне осындай болып зардап шегіп қалдық. Күйеуімнің оң аяғы жіліншік, мына тобықтың үсті автоматтың оғы тиген 7-8 сантиметр сүйегін кәдімгі жұлып кеткен, шашып кеткен аяғын. Содан ол дейтін уже кеше міне 7-ші операция жасады. 7 операциядан өтті, 7 операцияға 10 шақты рет наркоз салды. Ол қазір уже өзінің денсаулығын уже әбден жоғалтты деген адам. Ол қазір сәл затты көтер алмайды, ренжиді. Мысалы, бұрынғы денсаулық жоқ ода. Үкімет енді жаңағы айтып отырмын ғой, ол мынандай енді бәрін Курган қалып кетіп жатқан жоқ, тек қана сүйекпен байланысты, мысалы қолға, аяққа, мысалы сондай жерлерге тигендер тек қана Курганға барып жатқан. А басқа мысалы жаңағы Досмағамбетов Қайрат деген бар. Бұлар дейтін вообще 8 көзден тиген, оларға бұл Курган ештеңе істей алмайды оған. Олар тек қана Қазақстанның ішінде Нұрлыбек деген жігіт бар. Ол да тек Қазақстанның ішінде емделіп жүр. Олардың денсаулығы жоқ, мен олармен араласып отырмын. Вообще денсаулықтары жоқ. Үйінде әйелімен, семьясымен кәдімгі отбасымен араласамыз. Сонда дейтін баяғы Нұрлыбек емес, қазір өзгеріп кетті дейді әйелі де айтады мысалы. Сәл затты көтере алмайды. Үйімізде сол үнемі айқай шу, ана балаға да айқайлап тастайды. Адам шығыны бар жанұялар енді жаңағы ресми дерек бойынша 17 деп айтылды ғой өлде. 17-ден көп негізінде. Мысалы, действительно сол уақытта мына жаңағы собырлар ма ол дейтін, немесе мына ішкі істер кем бе ма ол, мен білмеймін, тергеушілер ма, солардың соққысынан өлген жігіттер бар кәдімгі өзіміздің, мысалы менімен тектес ағайын, мысалы ағамыз өлді соның қолынан, мысалы оның моласына деп, мысалы басында уже кәдімгі шумақтап солардың қолынан өлген жөнінде мысалы жазып қойған. 17-18 желтоқсан 17-18 ме қайтыс болады сонда бір екі күннен кейін. Ол жанұяларға көмек көрсетілді деп естіген жоқпын. Ал бірақ енді мына ресми дерек бойынша 17 жанұяға басында сол 12-ші жылдың басында март айында 1 миллионнан берілді. Сосын сол 12-ші жылдың аяғында тағы 1 миллионнан берілді. Одан кейін мен оларды берілді деп естіген жоқпын. Сосын мына дене жарақат алғандарға дәл солай 500-500-ден екі рет берілді. Одан кейін осындай қалып жаңағы емдеткен болып жатыр. Апарып алып келді. Бірақ ол қанша емдетсін, қанша нағылсын, бәрібір ол сүйек бітіп болмайтын нәрсе. Оған дейтін әлі көп. Мысалы біздер дейтін жергілікті сол жерде 10 шақты отбасы болып, мысалы семьясында қайтыс болғанмен дене жарақат алған отбасына бір 10 шақты 11 дей ма адам мысалы шықты. Біздер дейтін сондай жеке өзіміз, өз еркімізбен қор ашуымыз керек.
Жаңаөзен, Жаңаөзен жаңғырығы деген қорды атын сондай атпен атап, біз сондай біз қорашылу керек. Сосын біз өзімізбен өзіміз кәдімгі соған басайын бас қосып жиналып тұруымыз керек. Сосын бұлар дейтін дене жарақат алғанына және құқық қорғаушымыз болды. Асел Нұрғазиева деген. Енді біраз олда жүгіріп көмектесті. Бірақ сосын және ол Нұрғазиева мысалы сотқа неге бірнеше рет әуелі қалалық, одан кейін облыстық, одан кейін жоғарыға кетті. Бәрі де қарсылық білдірді. Ашуға рұқсат еткен жоқ. Себебі Нұрғазиева жаңағы дене жарақат алғандарға 20 миллион, семьясында қаза болғандарға 50 миллионнан бағалады моральдық шығынды. А оған әрине оған қарсы болды. Сонымен енді ондай ол жағынан ешқандай моральдық, материалдық көмек болған жоқ. Бізге тек қана сол материалдық көмегі жаңағы мына өздері апарып емдеп, оның бәрі бірдей емделіп жатқан жоқ. Бар енді кейбіреулер. А бірақ тек дене сүйектен жаңа қолдан аяқтан жарақат алғандар барып құрғанға емделіп жатыр. Да, енді жеті ай тұрған мұнайшы, мен енді қара жамбасты айтпай-ақ, мен өзенді айтайын енді. Өзенде тұрған мұнайшыларға жеке мекеме ашып берді. Мекеменің аты БЖВ. Сол мекемені Назарбаев өзі келіп ашты. А өзі келіп рұқсат етті ашуға. Мысалы сол жаңа қырғын болған уақытта 21 күні ма ұшып келді ғой Назарбаев. Онда да сол күн емес, 3-4 күннен кейін келді өзенге. Сонда мен екі рет келейін дегенімде осы өзенге рұқсат еткен жоқ. Ол кезде мұнайшылардың сол уақыттағы 7 ай тұрған мұнайшылардың мәселесі шешілді деп айтты деп. Жаңа баланың әңгімесін айтты. Үлкен бір мемлекетті басқарып отқан ел басшымыз жаңадай деп айтты. Ал сөйтіп отырып, мана қырылып қалғаннан кейін де қырып тастап, халықты қырып тастап, жаңағы әбден подвалға, жаңағы көшеде жүрген қарапайым кәдімгі қарапайым халықтың бәрін подвалға, жаңағы ГОВДың подвалына тоғытып алғаннан кейін, бәрін қорқытып, бір сілкіп алғаннан кейін келіп, 21 күні келді. Ол кезде біздер енді больницадамыз. Сондай мекеме ашылады, мұнайшылардың оны қойған талаптары дұрыс деп кетті. Ал енді дұрыс деп сол айтуы бойынша сол жолмен мекеме ашылды. Мекемеде қазір мұнайшылардың бәрі сол жерде, сол алаңда тұрған мұнайшылардың бәрі сол БЖБ мекемесіне орналасты, сол жерде жұмыс жасап жатыр. Ал бірақ енді сол дұрыс дегеннен кейін 7 ай мысалы тұрды ғой ереуілде. Сол 7 ай тұрғаннан кейін сол 7 айдағы неге жалақысын, орташа жалақысын үстеме моральдық шығыны мен өтемейді. Дұрыс деді ғой, президентіміз дұрыс деді. Сонда бер жағында биліктер, сонда президенттің айтқанын жоққа шығарғысы келе ма? Мысалы соны мысалы мен кейде неғылам да мысалы. Енді дұрыс. Жаңаөзен халқы сол 2011-ден 90-дан кейін қалай өзгерді? Ішкі дүниесі, адамдар қорқып қалды ма, қалай? Жаңаөзен халқының меніңше көзқарасы, билікке деген көзқарасы кәдімгідей қарны ашып қалды. Анадан кейін, ана жағдайдан кейін. Себебі ол жерде бәрі бала шағасы, құда жекжат, ағайын тума бәрі жерде шоғырланған сол Маңғыстауда мысалы, былай алыс кетпеген. Сол жерде тек Маңғыстау халқы мысалы бір-бірімен кілең жақын жуық. А содан кейін барып ол жерде аузын ашса, баласын қинайды, шындықты айтып келсе. Или болмаса отбасына тағы басқа, или тумаласына кесірі тиіп кетер, мен өзім жөніме жүрейін. Не де болса деп, сол тек сол жерде қалай болғанда да өзін ұстап жүр. Ашында олардың мына билікке деген көзқарасы қай-қайсының да жақсы емес. Өте төмен. Теріс бағытта олар дейтін билікке кәдімгідей сенген билік, а билік кімнің күйін күйттеп отыр сол уақытта? Халқын қырып жатыр, ал ол жақта есігін жауып алып, ақ орданың ішінде отыр. Бір биліктен бір адам сразу тіке ұшып келіп, ана басу айтып, жаңағыдай тоқтатқан жоқ. Қайта үстіне одан сайын жаңағы собыр бар. Тағы басқа кем бұларын кәдімгі күнде үйімізге әр адамның артына жіберіп қойды. Содан кейін жастарды да басып тастады кәдімгі. Жастарды қалай қинады ол жерде? Ол бөлек әңгіме. Мысалы, бәрі соның басынан өткізгеннен кейін Жаңаөзен халқының жағдайы өте төмен. Әлеуметтік жағдайы өте төмен. Барымен әйтеуір, барымен базар болып жүр қазір, шын керек. Ештеңе істей алмаймыз.